Қадырбек Айсұлу. Семей қаласындағы 17-ші мектепте екінші А сыныбында оқимын. Мұқағали Мақатаев, «Шеше». Шеше, сен бақыттысың, жыламағым. Жай түсіп жатқанда да құламадым. Тәңірінен мен едім ғой сұрағаның. Сондықтан жыламағым, жыламағым. Бармын ғой, тірімін ғой, қасындамын. Өлмеймін мен өзіндей асылданым. Таусылып өз өзіне шашылмағым. Байырғы мерекенді қашырмағым. Мен сенің қанықпын ғой көз жасына. Өзің кепіл тот басып тозбасыма. Екі жыр жазсам саған бірін арнап, шеше деп жаздым ылғи сөз басына. Тәңіріне кеше көрсін кесірімді. Аспанға жазам сенің есіміңді. Шеше, сен бақыттысың, тербете бер құба талдиы елген бесігіңді.